Нұр Отан партиясының Оралдағы 312 бастауыш ұйымының 30 мыңдай мүшесін ортақ мақсаттар біріктіріп отыр. Соның бірі елбасы жолдауындағы басты міндеттерді орындау жолында күш біріктіру. Жолдау жүктеген басты бағыттарды талқыға салға мәдениет саласы қызметкерлері ел тұрғындарының ой өрісі де бәсекеге қабілетті болу керек деп санайды. Таяудағы 15 жылда талай іс тындырылуы тиіс, өйткені осы уақытта еліміз үшін зор мүмкіндіктер бар екендігін елбасы да ерекше атап өтті. Сондықтан үздіксіз білім алу, нәтижелі еңбектеніп жетістік атаулыны нақты өмірде кәдеге жарату әрбір жастың алдындағы мақсаты мен міндеті болуы тиіс, дейді оралдықтар. Бүгінгі шараның басты мақсаты сол жолдауды түсіну, ұғыну және де алға біздің президентіміздің, елбасымыздың бізге қойған міндеттерді, тапсырмаларды орындау мақсатында жүйені құру. Бүгінгі шарамыз анау бұрынғы ескі форматтағыдай доклад оқып, оны жаңағыдай қарап отырып кетіп қалу мақсатында емес. Бүгінгі шарамыз тренинг ретінде шараға қатысып жатқан барлық бастауыш партия ұйымдары бар, партия мүшелері бар, соның барлығы талқылап, әркімнің өзіне осыны түсіндіріп жеткізу болып табылады.